İslam tınıştık bin beybitçiliktin dini. Şariğatta tınıştıkta buzup, berekeni kaşıratın öldürü, urlau, para alu siyaqtı isterdin barlığına tıyım salıngan. Bir de paygambarımız Allah'ın atımen ant etemin, ol musulman emes dep üç ret aytat. Sahabalar kimde aytasız, ey Allah'ın elşisi dep surayt. Sonda paygambarımız oğan Allah'ın salavatımen selemi bolsın, körşisine kesiri tiyetin adam deydi. Басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям былай деген: «Мұсылман басқа мұсылмандар тілі мен қолынан зиян көрмеген адам. Мұсылман мұсылманның бауыры. Ол бауырына қиянат жасамайды және оны залымдарға тастамайды. Кім бауырының мұқтаждығын өтесе, Алла да оның мұқтаждығын өтейді» деген хадисті де еске алсақ болады. Тарихқа көз жүгіртсек, қазақ халқы әр заманда белгілі бір сынақты басынан өткерді. Кешегі бабаларымыз Ақтабан шұбырынды алқагөл сұламаны, аталарымыз алапат аштық қуғын сүргінді, сұм соғысты көрді. Бүгінгі буын жаһандану заманындағы экономикалық өтпелі кезеңді бастан кешірудеміз. Бірақ бұл жағдай біздің тұтас елдігімізге сына қағатын жайт емес. Осы ретте сабырлық пен тұрақтылық біздің табан тірейтін тұғырымыз болуы тиіс. Майқы би бетеге кетсе бел қалар, бектер кетсе ел қалар, берекен кетсе нен қалар дегенді айтқан. Біле білгенге бірлікке жетер байлық та, татулық та, жетер тірлік те жоқ. Қазақ атам ер азамат ашуланса сабырға, араздасса пәтуаға шақыру керек деген. Алла тағала Құран кәрімде сөзсіз сендерді қорқынышпен, аштықпен және де малды, жанды әрі жемістерді азайту арқылы сынаймыз. Алайда сабыр етушілерді сүйіншіле дей келе, адам баласын әр түрлі қиындықтармен сынайтындығын баяндайды. Демек, бұл өмірде кез келген пенде қауіп пен қатер, жоқшылық, адам және мал шығыны сынды қиын да қайғылы жағдайлармен сыналады екен. Дегенмен Алла тағала қиындықтар алдында ұстамды болып, сабыр еткенге зор сауап барын айтады. Қаншама қиындықпен келген қастерлі тәуелсіздікті көздің қарашығындай сақтау бүгінгі ұрпақтың мойнындағы ауыр аманат. Тыныштық бар жерде бақ тұрады. Хақ дініміздегі ислам сөзінің өзі бейбітшілік, Алланың заңдарына мойынсыну, бағыну дегенді білдіреді. Алла тағала қасиетті Құран кәрімде бүлік шығару кісі өлтіруден де ауыр күнә. Бақара сүресі 191-ші аят: «Сендер тек залымдарға ғана кесірі тиіп қалмайтын бүліктен сақтаныңдар» дейді Әнфәл сүресінде. Пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, ең бақытты адам бүлік шыққанда оған қосылмай аман қалған және Алланың сынауына шыдаған адам депті хадисінде. Қазіргі сыртқы жаулардың елдің ішіне іріткі салып, ортаға от тастауы жақсы қасиет емес. Сондықтан айтаққа ермей, ақыл мен шешім қабылдау бізге міндет. Біз үнемі тәуелсіздікті ең үлкен құндылық деп келеміз. Ендеше осы ұлттық құндылығымызға сырттан қауіп төнгенде неге өзгенің сөзіне ермекпіз? Алтау ала болса ауыздағы кетеді деген, бәрі жан жаққа тартса бірлігімізден не қалады? Берекеміз қайда қалады? Ауыз біршілік алтыннан қымбат, татулық түсіністіктен басталады. Ендеше осынау ғасырлар бойы бабалар аңсаған егемендікке жеткен елдің ендігі мақсаты осы тұрақтылықты сақтап, тату тәтті күн кешу. Бірлігіміздің бекем, төңірегіміздің түгел болуы үшін үнемі дұғада болу мұсылманның міндеті. Әр қазаққа қымбат байтақ даламыздың бағыздан келе жатқан дәстүрін сақтап, бабалар салған жолды жалғастыру бізге жүктелген екен. Ендеше қазақ атам аманатқа қиянат жасамаған. Дәл осы тұтастық пен тыныштық Алладан келген нығмет екенін сезіне білу де бақыт. Алла тағала Құран кәрімде: «Сендер адам баласы үшін игілікті әмір етіп, қарсылықтан тиятын, сондай-ақ Аллаға сенетін қайырлы бір үммет болып шығарылдыңдар» дейді. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю біздің міндетіміз екен. Ендеше елдің амандығы, халықтың бірлігі жолында тек жақсы іске себеп болайық.